сіздер бұның қалай болғанын білмейсіздер. Бұл оқиға 2 жыл бұрын басталған оқиға болатын. Мына комментке қарайтын болсақ, мені бір кісі болатын. Ол өте семіз. Шынымен өте денесі төрт. Маған ол бір күні мен жұмысқа тұрғанмын. Өте жақсы жұмыс сияқты болды. Біраздан кейін мен кешке қарай, түнге қарай үйге бара жаттым. Жұмыста қатты шаршадым. Үйге баруға әлім қалмады. Ертең тағы да жұмыста отырдым. Маған біреулер жаза бастады. «Ей, ақымақ, жұмысыңда не істеп жүрсің?» деді. Мен содан кейін жұмысымнан бір тесікті көрдім. Тым жаман тесік сияқты. Оны мен жауып қойдым краскілеп. Краскіладым да өзім жұмысқа кірістім. Жұмыста әрине көп отырған жоқпын. Енді қарасам, ол бұлай болыпты. Шұңқыр қайттан ашылып қалған. Шұңқырды кім ашты деп ойладым. Сосын оны біраздан кейін жауып қойдым. Біраз жұмыстарымды істеп жаттым. Тағы ашылып қалған. Үлкейе бастады ол шұңқыр. Неге білмеймін. Үстінен біреу атып шығатындай болды. Мен үрейленіп кеттім. Бұны енді немен жабам деп ойладым. Бір кезде біреу атып шыға келді. Ол тым қорқынышты. Ол маған өте қатты қорқынышты. 6 қолымен ол маған шыға берді. Мен оған тік қарауда болдым. Ол мені шұңқырға кіргізіп кетіп қалды. Жарайды достар, видео аяқталды. Видео аяқталса, ұнаса лайк. Ал егер содан кейін каналға тіркеліңіздер. Видео аяқталды. Dum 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 dum.